Саламатсыңдар ма, студенттер? Зертханалық тәжірибелік сабақ тақырыбы үгілмелі печенье дайындаудың технологиялық желілік процесі. Сабақтың мақсаты үгілмелі қамырдың ерекшелігін анықтау және печенье жасау технологиясымен танысу. Сабақтың міндеті үгілмелі қамырға қажетті шикізаттарды білу, үгілмелі қамыр жасау технологиясымен танысу, үгілмелі қамырдан печенье жасау сатысын меңгеру. Нәтижесі үгілмелі қамыр және одан өнімдер жасай алады. Үгілмелі қамыр. Үгілмелі қамырдан торт, бәліш, печенье және тағысқа тағымдар пісіреді. Үгілмелі қамырды әзірлеудің көптеген рецепттері бар. Оны әзірлеуге негізінен май, қант, жұмыртқа, бидай оны пайдаланылады. Бірақ тағамның түрі не қарай олардың мөлшері өзгереді. Қамырға арнайы сары май немесе маргарин безі оңай болу үшін жылы жерге қояды. Бірақ отқа ерітуге мүлдем болмайды. Қамырды тақтайға қатты тығыздамай илейді, сонда май біркелкі тарайды. Қамыр тақтайға жабыспаса және тегіс болса, онда даяр болғаны. Үгілмелі қамырға қопсытқыш қосуға болады, сонда қамыр нығыз болады. Үгілмелі қамырдан үгілмелі печенье дайындау үшін бізге керекті шикізаттардың тізімі мынадай: 300 грамм ұн, 100 грамм қант, 200 грамм маргарин, 15 грамм қопсытқыш, яғни разрыхлитель, және 12 дана жұмыртқа сарысы. Бөлме температурасында дайын жылы маргаринімізді ыдысқа салып араластырып аламыз. Өздеріңіз көргендей, маргаринімізді жоғарыда атап кеткендей, ыстып мүлдем ерітіп алуға болмайды, тек қана бөлме температурасында жылы күйінде араластырып ертеміз. Егер біз оны сұйық күйінде ерітетін болсақ, біз қамырымыз, үгілмелі қамырымыз шықпайды және қамырымыз реологиялық қасиетін жоғалтып алады. Сол себептен қолмен немесе осындай машиналармен еземіз. Келесі кезекте 100 грамм қантымызды салып, машинамызда араластырып езіп аламыз. Екі дана жұмыртқа сарысын қосып араластырамыз, және де електен өтілген ұнды қосып қамырды илеуге дайындаймыз. Ұнды електен өткізіп алғанымыз, яғни ауа мен қаныққан ұн өнім сапасына жақсартуға әсер етеді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, дайын болған қамырымыз қол жабысқақ емес, өте нығыз емес. Оны біз орап тоңазытқышқа жарты сағатқа саламыз. Дайын болған тоңазытылған қамырымызды алып, жайып, әртүрлі формалар береміз. Жайу барысында көріп тұрғандарыңыздай, өте жұқа жаймаймыз печеньеларымызды, және де әр түрлі формаларда, яғни металды және пластмассалы формаларға қамырдан форма беріп пісіруге дайындаймыз. Яғни листтарға, табақшаларға салып печеньеларымызды дайын пісіруге дайындап отырамыз. Табақшаларға салынған өнімдерімізді печкаға салып, 180 градуста 10-15 минут пісіріп аламыз. Дайын болған өнімдерімізді пеш табанынан алып, суытып, ыдыстарға салып, органолептикалық сапа көрсеткіштерін анықтау үшін сіздерге ұсынамыз. Зертханалық тәжірибелік сабағымызды бекіту табыс сатысы әдісімен жүреді.
Яғни өздеріңіз көріп тұрғандай, мен білемін, мен түсінемін, мен жасай аламын. Қандай табысқа жеткендеріңізді жазыңыздар. Үй тапсырмасы техника қауіпсіздігін сақтай отырып, үй жағдайында үгілмелі қамырдан өнім дайындау және видео есеп жіберу.